Мердігер мекеменің жұмысшылары Адырбеков көшесіндегі 1,5 шақырым жер астындағы жылу жүйелерін жаңалауда. Құрылысшылардың жөндеу жұмыстарына кіріскеніне 1 жыл болыпты. Ескірген құбырлар жаңаға алмастырылғаннан кейін бұл учаскеде ақаулар орын алмайды, дейді мамандар. Көріп тұрғандарыңыздай, осы жылу құбырларын орын, ескі құбырларды алып, жаңа құбырларға орын дайындап жатырмыз. Енді жұмыс барысында қиыншылықтар да болады. Енді осы мекемені жүріп үйреніп жатырмыз енді. Алдын ала жасалған тапсырыс бойынша тікелей Алматыдан жеткізілген мына диаметрі 820-лық құбырлар қосымша қаптауды қажет етпейді. Жаңа құбырлар Тәукехан даңғылы мен Адырбеков көшесі қиылысынан бастап жалғануда. Жөндеу жұмыстары осы айдың 20-сына аяқталуы тиіс. Біздің қазіргі ауыстырып жатқан турбаларымыз мынау осыдан 40-50 жыл алдыңғы турбалар. Мұны өздеріңіз көріп тұрғандай барлығы шіріп кеткен. Қазіргі таңда бұның орнына мынау Россиядан келген сырты толық қапталған, дайын. Енді бұл ұзақ мерзімге шыдайды және де датчиктер қоюға арналған қазіргі современный немен жасалған турбалар. Өткен жылу беру маусымында жылу жүйесіне су қысыммен беріле бастағанда Адырбеков көшесіндегі жер астындағы жүйелер сыр беріп, жиі жөндеу жұмыстары жүргізілетін. Енді мұндай келеңсіздіктерге жол берілмейді, деп сендіреді жылу берушілер. Өткені қаладағы тозығы жеткен жылу жүйелерін жаңалауға биыл бюджеттен қомақты қаражат қаралып отыр. Шынар Оразова, Ерлан Бексаидов, Нұргелді Садуақас, Отырар телеарнасының жаңалықтар қызметі.